Баланы шектеуге белгілі бір талаппен тәрбиелеуге болмайды. Қазір еліміздегі мектепке дейінгі ұйымдарға жаңа бағдарлама енгізіліп, өзгеше іс-қимылдар пайда болды. Яғни бүлдіршіндерге еркіндік беріп, ойын арқылы олардың ой-өрісін дамыту бойынша түрлі әдіс-тәсілдер жүзеге асуда. Дегенмен жаңа бағдарламаның қандай артықшылығы мен маңызы бар? Мекеме қызметкерлері оны қалай жүзеге асырады? Тақырыпты тілші тарқатады. Түркістан қаласындағы Ертөстік бөбекжай балабақшасында мектепке дейінгі ұйым қызметкерлерінің қалалық тәжірибелік семинары өтті. Мектепке дейінгі ұйымдарда ақпараттық технология әдістері арқылы балалардың білім-білік дағдыларын дамыта отырып, адами және ұлттық құндылықтар негізінде тәрбиелеу тақырыбында негізделген семинарға Түркістан қаласы адами әлеуетті дамыту бөлімінің басшысы Оразкүл Қолдасова, қалалық адами әлеуетті дамыту бөлімінің әдіскері Айгерім Қуандықова, сонымен қатар қаламыздағы барлық мектепке дейінгі ұйымдардың тәрбиешілері мен логопед мамандары қатысты. Түркістан қаласында 108 балабақша болатын болса, соның ішіндегі мемлекеттік балабақша Ертөстік несімен ерекшеленеді? Бұл жерде 12 топ жұмыс атқарады. Бұл жерде 280 бала тәрбиеленіп жатыр. Қазір өздеріңіз көргендей, бала ойынмен, ойын түрмен білімді алып, ойын түрмен өсіп жатқан көрімізге болады. Салт-дәстүрлерді сөзбен сен осындай болуың керек, былай болуың керек дегеннен гөрі, бала өзінің моторика қолдарымен жұмыс жасап, қазір көріп отырсыздар, осы біздің қаламызда, Түркістан қаласында, осы балабақшада мына флетчарт әдісі бойынша өте жолға қойылған, біз әрдайым көріп отырамыз. Жоспар бойынша балалардың алып жатқан білімдерінде ойын ойнап отырып, баланың санасында ұлттық салт-дәстүрлерді қалай сіңіріп жатқанын көруімізге болады. Оның ішінде жаңағы ата-әжесінің әңгімелері бойынша, ертегілер бойынша, сонымен қатар біздің әртүрлі ұлттық ойындарымыз бар. Осыны бала осының барлығын ойнай отырып, ұлттық дәстүрлерді бойына сіңіріп отыр. Моторикаға байланысты жалпы біз қазір енді цифрлық Қазақстан деп жатырмыз ғой. Осы цифрлық Қазақстан бойынша осы тақтаны пайдалана отырып, бала геометриялық пішіндер деп айтамыз ғой, үш бұрышымыз бар, төрт бұрышымыз бар. Осының өзін үлкенін кішкентайын қолмен жылыштап отырып жұмыс істеген кезде баланың бойында сауаттылық, цифрлық сауаттылық осы мектепке дейінгі даярлықта бойларына сіңіріліп жатқанын көруімізге болады. Біз әрдайым анализ жасап отырамыз. Анализ барысында қазір 5 жасар балалар, білесіздер өздеріңіз, мектепке дейінгі даярлықта білім алады. Осы балалар барған кезде мектепте қай балабақшадан келді, қай бөбекжайдан келді, білімдер қай деңгейде, бұл жердегі тәрбиешілер, тәрбиеленушілерге қандай мүмкіндіктермен санасына құя білді, қаншалықты балалар мектепке дайын, осының барлығымыз анализ барысында осы балабақшаларға да баға беріп отыратын жағдайымыз бар. Айта кетерлігі, Ертөстік бөбекжай балабақшасы заман талабына сай негізделген бағдарламаны қолдану арқылы флипчарт әдісімен жұмыс жасайтын балаларға арналған планшеттермен толық қамтылған бірегей балабақша. Семинар барысында 9 ұйымдастырылған іс-әрекеттер 3 бағытта көрсетіліп, дене шынықтыру нұсқаушысы, музыка жетекшісі, логопед маманы және топ тәрбиешілері өз тәжірибелерімен бөлісті. Сондай-ақ зертханалық жұмыстар жүргізіп, балаларды ғылымға баулудың жолдарымен бөлісті. Бұл балабақша 2015 жылдан бастап ашылған, қазіргі таңда 7 жыл толып отыр. Бұл жердегі барлық педагог қызметкерлер өздерінің біліктіліктерін 3 жыл сайын арттырып отырады. Қазіргі таңда 2022-3 тамыздан бастап 348 бұйрық бойынша бағдарламалары өзгеріске енді. Сол өзгерілген бағдарлама бойынша іс-әрекеттердің барлығы осы жаңа бағдарлама бойынша ұйымдастырылып, жасалынып жатыр, өтіліп жатыр. Бұрынғы кезеңдегі бағдарламада шектеулі уақыт болатын, қазіргі таңда шектеулі уақыт жоқ. Еркін, балалар еркін ойын арқылы өздерінің еркін ұстауы, тәрбиешілерінде өз-өзінің еркін ұстауы ойын арқылы балалардың білімділігін, дағдыларын жетілдіру. Қазіргі таңда бізде барлық топтарда планшеттермен, жаңа интерактивті тақталармен қамтылған. Сол бойынша қазір флипчарт деген әдіс бар, сосын денеш блоктар арқылы денеш блок әдістері бар, сол әдістерді пайдалана отырып қазіргі таңда ұйымдастырылған іс-әрекет көрсетіп отыр. Және де ойын деп атырмыз, енді ойынның түрлері өте көп, еркіндік ойындар көбіне алынып жатқан, сосын лабораториялық жұмыстар. Семинар соңында бөлім әдіскері Айгерім Қуандықова озат тәжірибелерімен бөліскен педагогтардың жұмыстарын саралап оң бағасын берді. Сонымен қатар басқа да қатысушылар өз ойларын ортаға салып, әріптестерін бөлімнің марапатына ұсынды. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.